Қазақ кім десеңіз, сыйласқанға сыралға, мұнтиған момын, ашынса арлан, қорланса қобыз боп аңыраған. Жарасы жан сытатса жасымаған жайсан жоқ. Ал жауласса жасын боп жарқылдаған алдаспан ел. Қазақ кім десе, тәуелсіздік төсбелгісін тағып, салт санасын, ата дәстүрін қазақи болмысы мен танымын берік ұстанған ел дейміз. Я алаштың алаштан қалған аманатты абыроймен алып жүру әркімге азаматтық парыз іспетті. Бүгінгі саралы сұхбатымызда осы хақында. Бүгінгі қазақ қоғамы мен танымы түсінігі бүгінгі қысқа да нұсқа әңгімемізде. Ассалаумағалейкум, ендеше сәлден соң. Өзекті хабарының бүгінгі мейманы қазақ біздің Бәукең деген бөліп жармайтын Бауыржан атамыздың келіні, қазақи болмысты берік ұстанған Зейнеп Ахмет апамыз. Апа, кеш жарық. Қай жағдайыңыз бар? Амансыз ба? Құдай деп. Жамбыл жұртшылығы сізді қалай қарсы алды? Айналып кетейін, бұл өңірге мен келін болғаныма 50 жыл болды ғой. Мен басқа жақтан сырттан келген қонақ емеспін ғой. Бірақ ол бұрынғы келіп кету өз алдына, мысалы туыстардың тойына келем, қайбір уақытта асқа келем, шілдеханаға келем, басқа да келем, келем кетем, әйтеуір ол жиі-жиі келіп жүрген ауқат. Ал енді мынау Зейнеп Ахметова ретінде, бір тұлға ретінде мына 50 жылдың ішінде бірінші рет шақырылуы. Мен Қазақстанның барлық түкпірлерінде болғам. Өзім шақырмаған жерге бармаймын, арнап шақырмаған жерге ешқашан бармаймын. Мен шақыра ғой деп айтпаймын. Мынау келін ретінде туған туысқандарға өзім келіп кетіп жүргенменен мені бірінші рет осы 50 жылдың ішінде бірінші рет арнап шақырыпты. Бұл келісім сол әкімшіліктің мына ішкі саясат басқармасының шақыруымен, әкімнің қолдауымен болып атқанымыз. Кешелі бері біраз үлкен кездесулерді өткіздім. Бұндай кездесулер керек қоғам үшін, өйткені көз көрген, ел көрген екі ғасырдың куәгері болған сізді азаматшаның әңгімесін алып, әрине бүгінгі ұрпаққа өте маңызды. Енді әуелгі сұрағым, апа. Қазір рухани жаңғыру дейміз. Жарнамасы енді жер жарып отыр. Әр жерде ілбілініп тұр, жалаулатып тұр. Бірақ сол бір үлкен бағдарламаны бүгінгі қазақ қоғамы, қазақ түсінігі болмысы дұрыс ұғынып жатыр деп ойлаймыз ба? Ойыңыз қандай? Мынау шындап келгенде мен біреуге сын айтудан аулақпын, бірақ осы рухани жаңғыру бұдан да ерте көтерілуі керек еді ау деп ойлаймын ылғи да. Мынау өте өте қажет нәрсе. Неге десеңіз, біздің қоғам жүдеп бара жатыр, рухани жүдеп бара жатыр, рухани мешеуленіп бара жатыр. Неге десек, біз сыртқа әсерді көп өзімізге пайдаланып жатырмыз. Міне, айтайық, батыс келіп жалаңаштады да, шығыс келіп тұмшалады. Осы екі ортада қалып қойды қазақ. Шақшадай басы шарадай болды. Қай жағына қарарын білмей. Көрдіңіз бе? Неге? Осы кезде мынау ұлттық жаңағы нағыз мәйекті табу, ұлттық жаңғыру, рухани жаңғыру, бұл өте қажет болатын. Өкінішке қарай осын дұрыстап түсініп атқан жоқ көпшілігі. Алдымен мына сананы жаңғырту керек. Сана жаңғырмаса қаңғырып кетеді көбі. Неге десең, екі беті жылтыраған екі әншін шақырады да, рухани жаңғыру дейді. Бір шапқылап жүрген спортсменді шақырады да, рухани жаңғыру дейді. Бұл дұрыс емес. Бұл дұрыс емес. Мен айтар едім, балабақшадан бастап халық педагогикасынан арнайы сабақ өтілу керек. Мен бұны айтып келем қанша жылдан бері қарай. Тіпті мына қыз балаларды әлі тұрмыс құрмай жатқан кезінде келін болуға тәрбиелеу керек. Ал келін болып жүрегінің астына бала біткен кезде ана баланы іште жатқанда тәрбиелеу керек. Шынын айтқанда келінді тәрбиелеу арқылы, келінді жөнге салу арқылы іштегі жатқан сәбиге де жаңағы әсер ету керек. Мен осылай ойлаймын, бұны кеңінен жазып та жүрмін, айтып та жүрмін. Енді осы орайда сөзіңізді бөлейін. Мұхтар Шаханов ағамыздың бір сөзі бар еді. Біз қазақ дейді, батыстың цивилизациясын аламыз деп, кейде канализацияға түсіп жатырмыз дейді. Әзілдетіп мышқылдап айтқаны ғой енді. Сөзіңіздің де төркіні осыған келетін сияқты, біз мынау қазіргі технология төңкерісінің заманында, жаһандану кезеңінде ұлттық өзіміздің болмысымызды, бояуымызды
кетіп жатқан сықылды білеміз. Енді осы тілге қатысты не айтасыз? Мынау жан ұшырып жетіп атқан жаһандануды біз қалай болғанда да тиеді. Қалаймыз ба, қаламаймыз ба, соқпай өтпейді бұл. Бұл дүние жүзінде болып жатқан процесс. Ал енді осыған ең бастысы осы жаһандануға қалай жұтылып кетпей, ұлттық бейнемізді, ұлттық қасиетімізді қалай сақтап қаламыз деген бұл басқан кімей. Мысалы, мына біздің әрбір нәрсенің өзінің, әр аурудың өзінің емі бар секілді, бұған да біз мүмкіндік тудыруымызға болады. Шыны менен ниет етсек. Қазақ бұған да айтыпты, мысалы. Бұрын ата бабаларымыз айтып кетті. Ықтырман болмаса желге өкпелеме дейді. Көрдің бе? Ал енді қазір мына келіп атқан жаһандануға біздің қояр тосқауылымыз, ықтырмамыз не болу керек? Ең алдымен тіл болу керек. Ең алдымен сол тіл арқылы мына адамға тіл арқылы берілетін ұлттық құндылықтар, біздің ұлттық менталитетіміз жаңа бойға тіл арқылы ғана сіңеді. Тіл арқылы салт дәстүр әдет құрып, ұрым, тыйым, кәде соның барлығы тіл арқылы ғана сыйып отырады адамға. Мысалы, мына өмірден тататын дәмі таусылып, жаны алқымға келіп, о дүниеге аттанайын деп жатқан адамды тілден қалды дейді қазақ. Өйткені ол енді адам болмайды, ол тілден қалды. Сон тілден қалды дегеннен кейін бірден біледі айналасындағылар. Бұл енді өледі деп көрдің бе? Құдай басқа салмасын, егер бір ұлт тілден қалатын болса не болады? Көрдің бе? Не болады бір ұлт тілден қалатын болса? Ол ұлт өледі ғой, жоғалады ғой, жоқ болады ғой. Әнекі, біз жеке атауға ие болады ол ұлт болып қалу үшін, ең алды мен қайтсын сөйт тіл болу керек. Мына қазір енді осы құдай самасын бұрын орыс бола алмай әлекке түскенбіз, енді ағылшын араб бола алмай әлекке түсіп жатырмыз. Ойбай құдай ай, мың жерден сен жаңағы ағылшынша ағып сөйле, сол ағылшын ой мынау мен тілімді керемет сөйлеп жатыр екен деп сені бір көкке көтеріп, немесе сені көсегіңді көгертейін деп жатқан жоқ. Немесе жаңағы арабтар ойбай менің ана қапқара орамалымды қыздары бет аузын тұмшалап сөйтіп жатыр екен, менің дәстүрімді, менің салтымды, менің тілімді үйреніп жатыр екен деп тағы да саған жаңағы жақсылығын үйіп төгейін деп жатқан жоқ. Оларға мүлде басқа нәрсе керек. Оларға қазақтың жерасты, жерісті байлықтары ғана керек. Ешкімде қазақтың көсегесін көгертпейді. Ал жарайды, мың жерден сен ағылшынша сайра. Орысша ағып тұр, арабша тағы да әндет. Бірақ мына бетіңді қайтесің айналайын-ау. Бәрібір сен бетің қазақ болып қалады ғой. Қаныңды қайтесің, қаныңды түгел ағызып жібересің бе? Онда өлесің ғой. Қаныңның бәрін түгел ағыстырып жіберсең, сонда неменеге тыртаңдап жүр соншалық? Құдай оның бетін арғысын, қазақтың басында күн туса, бірде біреу ес қатпайды. Қазаққа қазақтың ғана жанашитын болады. Сол, әй бауырым деп қазақша сөйлейтұғын, сол қазаққа қазақтың ғана жанашитын болады. Сол кезде әр қазақтың орны үңірейіп көрініп тұратын болады. Олай болатын болса, анаған, мынаған сеніп, немесе ойбай, осы ағылшынша сөйлесем ғана сұмдық болады екен, көсегім көреді екен дегеннің барлығы далбаса. Бірінді қазақ, бірінді дос, көрмесеңіздің бәрі осы дейсің. Иә, осылай. Мысал үшін тіпті көңілдеріне келмесін, айтайық біздің осы Қазақстандағы енді керемет қып ассамблея құрып берді, істеп жатыр солай да солай, иә, мысал үшін. А неге достық бір жақты болу керек? А? Неге қазаққа ғана керек достық? Мысал үшін жердің тағдыры көтерілгенде, тілдің тағдыры көтерілгенде жаңағы сенің сыйлап отырған, ардақтап отырған достарың біреу дымын шығармайды, аузын ашпайды. Аузын ашпайды ешқайсысы. Ана сотталып жатыр жер үшін, тіл үшін, дәстүр үшін дегендей біреусі жаңағы мынаған бір кішкене қол ұшымды берейін, немесе тым болмаса сөз көмегімді, рухани көмегімді берейін дегенін мен көрген жоқпын. Олай болатын болса, осы керісінше қазаққа қазақтың жанашуы керек. Сөйткенде, осы орайда
бір тіркес бар бізде. Ел маған не береді емес, мен елмен не берем деп сөйлейді. Енді осы ұрайда ұлттық міндет болмаса ұлтқа қызмет дегенде. Сіз қалай түсінесіз? Әттіріш. Мына ұлттық міндет деген, мен қарапайым мысал мен түсіндірейін. Мысал үшін ауылда жүргенде өзің сияқты жетті, әкесінің аты мен ағасының аты мен атайды. Пәленшенің баласы түгеншенің інісі дейді. Қыз болса түгеншенің қызы пәленшенің қарындасы дейді. Әкесінің ағасы мен атын мен атайды. Ол ауылда жүргенде жаңағы табиғи нәрсе. Көрдің ба? Енді сол үйінен 40 адам аттап шығып оқуға немесе басқа жаққа кетсінші, оның жаңа көкесіде, жәкесіде бәрі ауылда қалады. Енді оны ешкім де демейді. Енді оны қазақтың қызы дейді, қазақтың ұлы дейді. Білдің ба? Сол қазақтың қызы бір тексіздік жасайтын болса, ой оңбаған ана біреу қазақтың қызының істегені дейді да, жаңағы бір шүкебастың істеген жаман қылығы бүткіл қазақтың қыздарының бетіне келіп бұл шете түседі. Анау жігіт сондай бір жаман нәрсе істейтін болса, тағы да сол бүкіл қазаққа қазақтың жігіттерінің бетіне келіп жабысады. Күні кеше Денисті өлтірді бір айнау үшін.